Алдағы үш тәулікте еліміздің басым бөлігінде күн салқындайды, оған солтүстіктен келетін ауа себеп. Жаңбыр жиілеп, найзағай ойнауы мүмкін дейді синоптиктер. Тіпті кей жерлерде бұршақ жаууы да ықтимал. Ал Астана қаласында желдің жылдамдығы секундына 14 метрге дейін жетеді деп күтілуде. Алдағы үш күнде республикамыздың басым бөлігінде өткінші жаңбыр жауып, найзағай болады. Астана қаласында 13 шілдеде көшпелі бұлтты жаңбыр жауып, кей уақытта жаңбыр жауады, найзағай болады, және де бұршақ жауы мүмкін. Солтүстік шығыстан жел соғады, күші 9-14, кей уақытта 15-20 метр секундқа дейін жетеді.